Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжырқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағандылық дәргерлер трансфораминалды эдоскопиялық хирургиясының жаңа технологиясын енгізе бастады. Шеберлік сабақты Қытай мен Новосібірден келген білікті мамандар өткізді. Шахарымызда дәстүрлі түрде «Арманға жол 2019» марафон өтті. Шараға ұстаздармен бірге 300-ден астам атана және оқушылар қатысты. Жыл сайын аймақта шамамен 300 адам омыртқа жарығын алып тастау операциясын жасайды. Қарағандылық дәргерлер трансфораминалды эндоскопиялық хирургиясының жаңа технологиясын енгізуде. Заманауи емдеу түрін үйрету үшін облыстық ғавис Мақажанов атындағы емханаға Қытай мен Новосібірден білікті мамандар шақыртылып, шеберлік сабақ өткізілді. Эвелина Нефедова бұрындары жеңіл атлетикамен айналысып жүрген соңғы кездері аяғымен белі қатты ауыра бастағанан кейін дәргерге қаралады. Ахалатылар бірден диагнозды анықтап, ота жасау керектігін айтқан. Өткен жұмада ғана Эвелинаға 6,5 сағатқа созылған операция жасалды. Қазір науқас өзін әлдеқайда жақсы сезінеді. Болела спина, очень отнималась левая нога. Белім мен аяғым қатты ауыра бастады, әсіресе сол аяғым жансызданып қалды. Дәрігерлер бірден ота жасау керек деді. Қазір операциядан кейін өзімді жақсы сезініп тұрмын. Бұрынғыдай аяғыма тұра аламын. Хирургиялық араласу 1 сантиметрден аз микроскопиялық құралдармен жасалады. Яғни артқы жағынан бүйір қабырғасын тесу жүзеге асырылады. Жаңа әдіс бұлшық еттердің қалындығына әсер етпейді. Демек, науқастарға бұл процесс оңай қабылдауға және тез қалыпқа келуге мүмкіндік береді. Эндоскопиялық хирургия орта есеппен 2 сағатқа созылады, бірақ жағдайға байланысты 3 есе көп уақытты алуы да әбден мүмкін. Терімен ет кесілмейді. Прокол арқылы біз тубус пен омыртқаның арасындағы шемішекке кіріп, грыжаны аламыз. Ол өте минималдық травма беріледі адамға. Сондықтан ол адам ертеңіне 2-3 сағаттан кейін операциядан кейін жүре алады. Қарағандылық дәргерлер үшін шеберлік сабағын Қытайдан келген профессор Ван Кпенг және жоғары санатты ресейлік нейрохирург Сергей Мишинов өткізді. Ахалатылар жылына ескі әдіспен 300 ота жасайтын көрінеді. Енді жаңа технологиямен 50-ге жуық операция жасауды көздеп отыр. Айта кеткен жөн, бұл ота түрі 40 жасқа дейінгі адамдарға жасалынады. Сондай-ақ міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне кіреді. Айжырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жоғарғы политехникалық колледжінде халықаралық форум өткізілді. Жиында 4.0 индустриясы бойынша мамандарды дайындауға STEM технологиялар атты тақырып қарастырылған. Шараға әр облысының жоғары оқу орындарымен, колледждардың басшыларымен өкілдері қатысты. Сонымен қатар Белоруссия, Германия, Литва, Эстония, Швециядан сарапшылар шақыртылды. Педагогтардың пікірінше аймағымызда жастардың 12%-ын астамы мектептен кейін оқымайды, тұрақты жұмыс істемейді, тіпте ондай жұмысты іздемейді. Сарапшылардың пікірінше бұлар НИТ санатына жатады. Олар негізінен қара жұмысқа жегіліп, қара базардан табыс табады. Ондағы ең басты мәселе ата-аналардың балаларды қоғамдық өмірге тәрбиелемей бағыт-бағдар бермеуі. Алайда бұл келеңсіздіктердің алдын алуға болады, дейді мамандар. НИТ молодежи, которая встречается не только у нас. НИТ деңгейіндегі жастар тек Қарағандыда емес, бар әлемде кездеседі. Дегенмен бұл жастардың үлесі аймағымызда республика бойынша ең көп шамада болып тұр. Дегенмен бұл мәселелерді шешудің түрлі жолдары бар. Форумға шетелдік қонақтар да қатысты. Олар өздерінің тәжірибесінде жастардың мұндай топтармен жұмыс істеген тәжірибелері бар екенін көрсетті. Белоруссиядан келген Аркадий Шкляр кәсіптік білім беруді модернизациялау керек екенін айтады. Ол облыста оқыту аймағы жобасын іске қосуды ұсынды. Вчерашнее посещение гимназии. Гимназиядағы бас қосуда мектеп бағдарламасына STEM технологияны, ауқымды түрде математиканы, технологияны, физиканы, әлемде кең қолданыстағы пәндерді енгізу қажеттілігін түсіндім. Онда балаларды жас кезінен тәрбиелеп, бала бақшадан бастап, орта мектепте заманауи үлгідегі пәндерді кеңінен жүргізу қажет. Форумды өткізудегі мақсат елімізде сапалы және қолжетімді кәсіптік білім берудің үлгісін қалыптастыру. Ал ондай мәселелер осындай ғалымдардың бас қосуында шешіледі, дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қазақстандық Геннадий Головкин IBF және IBO чемпиондық белдіктерін қайтарып алды. Өткен жексенбіде жерлесіміз украиналық боксшы Сергей Деревянченко мен шаршы алаңда жұдырық түйістіріп, төрешілердің шешімімен жеңіске жетті. Атап өту керек, бұл Геннадий Головкиннің кәсіби рингтегі 40-шы жеңісі. Биг драма шоу айқасы украиналық жанкерлер үшін күтпеген көріністен басталды. Себебі шаршалаңдағы жекпе-жек басталған бетте жерлесіміз Сергей Деревянченконы нокдаунға жіберді. Ал екінші раундта Геннадий Головкиннің жойқын соққысынан Сергейдің қабағы жарылды. Жарақатына қарамастан Деревянченко жарысты жалғастырып, жиі шабулға шығып, басымдықты өз қолына алуға тырысты. Головкинде есесін жібермеу мақсатында жойқын соққылар жасады. Бірақ қарсыласын алғашқы раундтағыдай құлата алмады. Қос спортшы арасындағы кездесу өте тартысты өтіп, 12 раундқа созылды. Төрешілердің шешімімен Гена жеңімпаз атанып, кәсіби рингтегі 40-шы жеңісіне қол жеткізді. Қазақстандық боксшы кездесуден соң берген сұхбатында жекпе-жек өте қиын болғандығын тілге тиек етті. Мен қарсыласыма рахметімді айтамын. Оның тамаша командасы бар. Бірінші раундтан кейін ауыр шайқас болатынын бірден түсіндім. Мен үшін бүгінгі күн сәтті өтті деп ойлаймын. Сергей үлкен ерлік көрсетті. Мен оған реванш беруге дайынмын. Әрине, егер бұл Дазын мен жанкүйерлер үшін үлкен кездесу болса, онда мен келісемін. Канело мен жекпе-жекке де дайынмын. Көптеген тамаша чемпиондар бар. 37 жасында мен ынта-жігеріммен дайындалып, барынша жинақы болуға тырысамын. Бұл кездесу үшін қазақстандық спортшы 15 миллион доллар, украиналық боксшы 5 миллион доллар алады. Естеріңізге сала кетейік, орта салмақта IBO белбеуін соңғы рет иеленген Головкиннің өзі болатын. Бұл титулды ол 2011-2018 жыл аралығында таққан. 2015 пен 2018 жылдары Triple G IBF чемпионы болған. IBO белбеуі кәсіпқой бокстағы беделдігі жағынан 5-ші орында. Енді Головкин мен Альварестің жекпе-жегіне ешқандай кедергі жоқ. Алдағы уақытта бокс жанкүйерлері қазақстандық пен мексикалықтың арасындағы 3-ші айқасты тамашалауы әбден мүмкін. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда дәстүрлі түрде нөмір 1-ші білім инновация лицей интернатының ұйымдастыруымен Арманға жол 2019 марафон өтті. Жалпы лицейлік жүгіру шарасы вокзал алаңынан бастау алды. Бұл жолы ауқымды шараға ұстаздармен бірге 300-ден астам атана және оқушылар қатысты. Спорттық шара 4 қашықтық бойынша жоспарланды. Биылғы жылғы марафонға ауыл аймақтан арнайы келген атаналарда қатысты. Немересімен бірге салауатты өмір салтын ұстанамын деген 59 жастағы ақыл апамыз да дәстүрлі түрде қатысатынын жеткізді. Зейнеткер мереке қарсанда шәкірт тәрбиелеп жүрген ұстаздар қауымына өз алғысын білдірді. Мен ұстаздарды зергер дер едім, өйткені кішкентай ғана тастан үлкен мүсін жасап, ғұлама тұлғалар тәрбиелеп баптап шығаратын. Бейікке самғайтын, небір сұңқарларды баптап шығаратын, небір тұлпарларды бәйгеге қосатын осы ұстаздың еңбегі дер едім. Екінші мәрте ұйымдастырылған шара вокзал алаңынан басталып, мәре білім инновация лицей интернатына дейін жалғасты. Бірнеше шақырымды бағындырған 11-ші сынып оқушысы Әсет марафонның бас ерекшелігі атана және ұстаздармен қатысу дейді. Бас ерекшелігі бұл жерде біз марафонда балалармен қоса ата-аналардың бірге атсалысуы және мұғалімдердің бәрі бірге жүгіріп осындай екінші білім инновация лицейіне арманға жол атты марафоны болуы. Басты мақсат ата-ана мен мектеп арасындағы ынтымақтастықты ұлғайту. Ұйымдастырушының сөзінше қандай да бір бақталастық емес, қатысушылардың бір-біріне қолдау білдіріп жетістікке бірге жетсек деген мақсат көзделгені дейді. Біздің басты мақсатымыз марафондағы бірінші келу емес, бұл жердегі сыныптың бірінші келуі, ата-анамен, оқушымен, мектептің бірге келуі, ол жердегі асыл бірінші қойған мақсатымыз. Ал екінші күтілетін нәтиже бұл жердегі бір-бірімен қарым-қатынас, бір-біріне қолдау көрсету. Шара соңында жеңімпаздар сертификаттармен марапатталып, қатысушыларға арналған концерттік бағдарламамен жалғасын тапты. Айнұр Шалғынбай, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жоғары сапа, қол жетімді баға. Спортлайн дүкені Қарағанды тұрғындарын тиімді сауда жасауға шақырады. Спортқа жақын әрі сән мен кеңгісі келетін жандар мұнда қалаған заттарын бірден табады. Енді шағар жұртшылығы спорттық киімдер мен құрал жабдықтарды Таир сауда үйінен де сатып ала алады.
Әміржан Сихимбаев 15 жаста. Бразилиялық джиу-джитсумен айналысып жүргеніне 3 жыл болған. Бүгінгі күнге дейін жеткен жетістіктерде аз емес. Чемпион болу үшін тек күрес техникасын игеріп қана қоймай, жоғары сапалы жабдықты да таңдау керек. Жас палуанын айтынша, ол спортлайн дүкенінен өзіне қажет нәрсенің бәрін оңай табады. Спортлайн, да. Кентан Даубар. Ол жерде сапалы өнім. Және де қол жетімді баға. Сондықтан мен спортлайнды таңдаймын. Жана дүкенің ашылу салтанатында спортлайн өзінің сүйікті клиенттері үшін жарқын бағдарлама дайындады. Жас балуандар мен черлидерлер өз өнерлерін көрсетті. Мұның барлығы да дүкенің тұрақты келушілері. Шоуды тамашалауға келгендерде құр қол кетпей, ұнаған заттарын сатып алды. Зашли сегодня в Таир, семейная прогулка. Бүгін отбасымызбен демалып, Таир сауда үйіне келдік. Жаңа дүкеннің ашылуы болып жатыр екен. Әрине кірмеске болмады. Тауарлар өте сапалы және жеңілдіктер де қарастырылған. Өзіме күртеше сатып алдым. Жыл сайын спортлайн дүкендер желісі кеңей үстінде. Брендтің қымбат болуы шарт емес. Мұндағы тауарлардың бағасы қол жетімді деңгейде. Басшылық сапаны басты назарға қояды. Оның үстіне таңдауда сан алуан. Спорттық киімдерден бастап, соңғы үлгідегі техникалық құралдардың неше түрі бар. Уважаемые карагандинцы, ждем вас в сети наших магазинов Спортлайн.ру. Құрметті қала тұрғындары, біз сіздерді өз дүкендерімізде күтеміз. Мұнда спортқа қажетті дүниенің барлығы бар. Ең бастысы, заттарымыз тиімді бағада сатылуды. Әр қайсыңызды қуана қарсы аламыз. Келіңіздер. Дүкен сатушылары сізге және отбасыңызға спорттық тауарларды таңдауға көмектеседі. Өзіңіз келіп көз жеткізіңіз. Спортлайн дүкендер желісін экранда көрсетілген мекенжай бойынша таба аласыз. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Бірінші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.